Assalamualaikum ақтау каналының көршілері. Бүгін 15 октябрь 2023 жыл. Біз осы шарындағы Өжемеш базарындамыз. Бүгін алма азырақ екен. Күндегі қарағанда азырақ. Көк алма 40 сомдайды. Айтылыш басы 30 сомнан беріп тұр. Алмұрт 150 сом чоңы. Айтылыш басы. Құрмара машқа 85 сом. 85 сомнан бері татты. 55 сомнан сатылып тұр. Жанатан чоң 40 сомнан сатылды. 40 сом, майдасы 15, жүзім 880 сом, яшегі таза салық грамман шығады 880. Көк алманың чоңы 31 сомнан сатылды, 2 крапка 31. Бұраттар бер тұрғылам мұны. Көк 15, қызыл 25 дейді. 12 болады. Оны бұтты машин ашында тұрып отыр, бақсы деймін. 12-ден күткелі күманы, 2 машин тұрып. 12 сомда сұрағады көгін. Келгелі, 15 сом дейді. Жанатан чоңы 55 сомда сатылды. Қарасы маңа беріп қойылға 55. Сап үшеді қалтыр қойылға. Қачанға кеткеніңді білесің. Өте соны. Алмұрттың чоңы 120 сомнан сатылды. Өте соны сарғарып тұр. Майдасы 100 сомнан сатылды. Бір яшік. 4 яшік 120 сомнан сатылды. 42 сомнан сатылды. Помидордың чоңы 42. Помидордың байдасы 30 сомнан. Жиырмасын сұрағашады. 35 сомнан килограммы. 35. 21 сомнан берді картошканы. Гүлкарам 80 сомнан. Килограмм дейсің. Басай 15 сомнан килограмм. 15. Баклажан 10 сомнан берді. 10 сом. Қызыл балакарси 20 сомнан берді. 20 сомнан. Жашылы 26 сомнан берілді. Таластыққа.